Дорогие друзья и коллеги, вас приветствует библиотека национальных литератур Санкт-Петербурга при библиотечной системе имени Лермонтова. Мы уже 10 лет занимаемся национальными культурами разных народов, проживающих в Санкт-Петербурге, и, конечно, с казахами, и особенно мы сотрудничаем с обществом Ата-Мекен и Достар, да, его молодежное крыло. И самый наш большой помощник – это вот Сарсен Галиевич, который здесь есть, он председатель этого общества. И мы уже провели много мероприятий и рассказали. Собственно, наша задача – рассказать о казахской культуре жителям Санкт-Петербурга, и детям, и взрослым. И мы провели мероприятия и по Чоканову Лиханову. Вы, кстати, сзади, может быть, видите вот это выставку. Давай, давай. Ашватрова Пушинашка. Чуем, брат, не за тем, брат, и служил,
что собрался полковника в город сказочный, город Сас. Не затем к себе Ленинград взор Джамбула приворожил, а затем я на свете жил, чтобы сброс фашистских громил и успех отпрянуть назад в волчьи кости своих сложил у священных ваших брат. Масса на чем усилили, не поделился, когда класс дать прыгать, кроме деньги, мальчишка расстанут, все хварда и едем, руками когти, шуму за шапки, шапа, крыти жаря, а помга и ой богам, а хапто, а вот ай помните, ой богам. Шапах потом, Ленинград, вот надо, ты шаг. Жамбулатым өшкен жоқ. Мен баяғы жамбулмын, әлі сөзге даңғылмын. Қыртыстарын сүймейтін мен сендерге не қылдым? Қайсыңның үйіне қайыртілеп қаңғырдым. Жаным барда кеудемде, сендерден кем болмаймын. Дүрілдетіп жер-жерде өлеңдерді толғаймын. Домыраға қол созып, иығымды қомдаймын. Тек кездесіп қалмаңдар, ыңғайына сондаймын. Екі ғасырдың куәгері болған, екі ғасыр туралы тамаша жырлар жазыпқан, жазылған, жыр жазған, аузы дуалы абыз, жыр дүлдүлі Жамбыл Жабаев бабамыздың 170 жылдық тойына келіп, қаншама жақсы мағлұматтар алып отырмыз. Мына жерде сол шет жерде жүрсе де, сырт жерде жүрсе де, осы керемет патриоттық танытып отырған мына жерде Сәрсенғали ағамызды көріп отырмыз. Бұл енді ойлай, мынау жастарға, өз елінде өз жерінде жүрген жастарға үлкен өнеге болу керек деп. Өйткені сырт жерде жүрсе де қаншама іс тындырып жүр екен. Шынында Жамбыл ата туралы ол бір сағаттың көлемінде немесе бір екі сағаттың көлемінде айтып тауысу ол мүмкін емес. Өйткені мынау ақындардың жаңағы көш бастаушысы болған керемет сөздің дүлдүлі болған, сөздің дүлейі болған Жамбыл атамыздың қаншама томдық шығармалары бар, шығарған қаншама еңбектері бар, өлең жырлары өзгеше басқа шығарған үлкен толғау жырлары бар, Сұраншы батыр, Өтеген батыр туралы. Жалпы біз Жамбылды таныған кезде мынау Жамбылды халық поэзиясының, сол халық поэзиясындағы шоқтығы бейік ақындардың бірі деп қараймыз. Өйткені өзі Жамбыл өзі де айтады ғой, мынау сыр жаңағы жырдың сүлейі атақты Сүйінбайдың шәкірті болған. Ол өзі де осы Сүйінбай туралы айтқан кезде сол Сүйінбайға айтады: менің пірім Сүйінбай, сөз сөйлеген Сүйінбай,
сұлу сырлы сөздері маған тапқан сыйындай. Сүйінбай деп сөйлесем, жыр келеді құйылық, ала дауыл құйынғай. Сонда бір тамаша неге өнегелі үстің... Естіватыр. Үстінде... Естіватыр. Естіп тұр ма? Қалқаманаға естіп тұрсыз деп? Біріншіден, ассалаумағалейкум, сәреке. Сізге мұнда бір рахмет, өте риза болып отырмыз. Оның себебі, мұрау мемлекеттің арасында, халықтың халықтың арасында бірінші дәнекер болатын мемлекеттік тұрудан ол мұрау елшілер деген болар, елшілер, дипломаттық корпус. Ал енді сіздің жасап отқаныңыз, сіздің мұрау ұсынысыңызбен жасалып отқан тамаша бүгінгі іс-шара, бұл халықтық дипломатия, бұл халықтың елшілігінің бір тамаша көрінісі. Халық пен халықтың, мемлекет пен мемлекеттің арасындағы осындай көзбен көрінбейтін, жібек жүптей, үзілмейтін дегенде бір тамаша осындай істің ұйтысы болып отырсыз. Сондықтан сіздерге мұнда бір рахмет...